Саламатсыздарбы, арнама кош келипсиздер. Бүгүнкү видеода дәл осындай өтө дәмдүү болуп чыгатын шпинаттан чебурек дайындайбыз. Алдымен 300 мл кайнап турган ыстык суубуздун ичине 1 чай касык тузумузду салып аралаштырабыз. Үлкен жеутусубузга 550 грамм унубузду елеп алып, үстүнөн ыстык туздуу суубузду куябыз. 2 ас касык өсүмдүк майын косуп, алдымен касыкты аралаштырып, кийинен колдо камыр илейбиз. Орташа катылыкта камырды илеп аламыз, 10 мүнөткө тындырып алып коябыз. Ичиндеги осындай чебуректерибиздин ичиндеги начинкасын дайындайбыз. Бакша аш жапырагы немесе шпинат деп аталады, және осындай жалбыз, кәдімгі жалбыз, арыктын жагасында өсетін, немесе осындай мен қазір тепличный жалбызды істетіп жатырмын. Тек сыртындағы осындай жұмсақ жапырақтарын істетеміз, қатты жерін алып тастаймыз. Шпинатымыздың астыңғы жағын кесіп тастап, міндетті түрде ағып тұрған суды жақсылап жуып тастаймыз. Осылай ұсақтап турап аламыз. Шпинатымызды қуырмаймыз. Мінекей дәл видеодағыдай етіп қуырып аламыз барлығын. Жалбызымызды осындай жапырақтарын алып, ұсақтап тураймыз. Тәпемізді қыздырып алдық. Үстіне 50 мл өсімдік майын құямыз, және үстіне кәдімгі ақ пиязымызды салып қуырамыз. Пиязымызды тура 2 минут қуырамыз. Үстінен ұсақталған осындай жалбызымызды салып, тағы да тура 2 минут қуырамыз. Қатты қуырып жібермейміз. Тура 2 минут қуырған соң шетке аламыз. Туралған шпинатымыздың үстіне қуырылған пияз және жалбызымызды салып, үстінен бұрыш және тұзымызды саламыз. Тұзды бірден көп салып жібермеңіздер, себебі осындай шпинатымыздың көлемі үлкен болып тұр. Бірақ та араластырған соң көлемі 2-3 есе азайып кетеді. Мінекей осылай дайындап алдық, ішіне салмасын. Тынған қамырымызды алып, кішкене бөліктерге бөліп аламыз. Өзімізге керекті көлемде етіп дайындаймыз. Осындай кіші зуалаларымызды орташа қалыңдықты етіп жайып, ішінегі салмасын саламыз. Салмасын көптеу салуға әрекет жасаңыздар, себебі осындай салмасы көптеу болса, өте дәмді және сочный болып шығады. Біріне үстін біріктіріп, және шеттерін жақсылап жабуға әрекет жасаңыздар. Тәпемізді орташа отқа қойып жақсылап қыздырып аламыз. Бұл чебуректеріміз кәдімгідей майсыз қуырсақ та болады, бірақ мен осыны аздаған май қойып, майдың үстінде кәдімгі чебурек ретінде қуырамын. Орташа отта қуырып аламыз. Ішінде еті жоқ, сондықтан ішінде піспей қалады деп өте отты төмендетіп жібермеңіздер. Осылай екі жағынан аударып, әдемілеп қуырып аламыз. Барлық қалған чебуректерді дәл осындай видеодағыдай етіп қуырамыз.
мінекей чебуректеріміз дайын, витаминге мол чебуректер болды деп ойлаймын. Және өзім салыстырған кезде ет чебуректерден ешбір кем жері жоқ деп ойлаймын. Бұл өте дәмді. Чебуректеріміздің арасын осылай көрсетем. Ішіндегі осындай салмасы және ішінде көптеу етіп сасаңыздар, басқаша өте бір сочный болып шығады. Ыстық кезінде өте дәмі бір хрустящий болып шығады, сахарлап. Ал суыған кезде осындай өте жұмсақ болып, дәмі ерекше дәмді болып тұрады. Және ішінде жалпысаған соң дәмі өте ерекше және бір басқаша өте дәмді. Сіздер де жасап көріңіздер. Сіздермен бірге болған Диана. Видеом пайдалы болып және ұнап жатса, лайк басып, арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.